Ақтөбеден Қостанай облысына Азия шегірткесі үйірімен ұшып жетті. Бұған дейін Батыс Қазақстан облысына да өңірімізден шегіртке қаптаған. Осындай ақпараттар соңғы кезде әлеуметтік желіде өріп кетті. Агроөнеркәсіптік кешендегі мемлекеттік инспекция комитетінің облыстық аумақтық инспекциясы мамандары бұл ақпараттардың жалған екенін айтады. Себебі әлеуметтік желіге шыққан бейнематериалдардың растығын анықтау үшін Орал мен Ақтөбенің арасындағы шекара тексерілген. Жуырда Әйтекеби, Ырғыз аудандары мен Қостанайдың Қамысты және Жангелден аудандарының шектескен шекаралары да тексеріліпті. Ақпарат расталмады. Әсіресе біздің Әйтекеби ауданы Қостанай облысының жаңағы Қамысты ауданымен шектеседі. Соның Қамысты ауданының жаңағы аумақтық инспекциясының басшысы Кулини Анатолий Владимировичпен хабарласып, сол жерде кездескен туралы маған ақпарат берді. Сол жерде кездескен жерде жан жақты қараған, алайда ондай жаңа ақпарат берілген шегіртке ұшу деген жағдайлар жан жақты тексеріліп, арнайы протокол жасалынып, сүгіретке түсіріліп, тексерілді. Бұл жай анықталған жоқ. Бұл ақпарат жалған екендігі белгілі болды. Аумақтық инспекциядағылардың сөздерінше бейнежазба 3-4 жыл бұрын болған жағдайларға ұқсайды. Себебі өңірде шегірткенің Азия түрі соңғы рет 2015 жылы Ырғыз Әйтекеби аудандарында ғана анықталған. Одан кейін шегірткенің болмауына байланысты химиялық өңдеу жүргізілмеген. Ал Италия шегірткесі биыл былтырғымен салыстырғанда 70% азайыпты. Шегірткенің бұл түріне қарсы химиялық өңдеу жұмыстары аймақта 30 мамырда басталып, 3 шілдеде аяқталды. Облыста биыл жоспар бойынша 56 мың гектардан астам жер шегірткеге қарсы химиялық өңделуі керек. Алайда оның 49 мың гектарға жуығы ғана өңделген. Биылғы осы жоспардың орындалуы 86.9% құрап отыр. Енді 2018 жылмен салыстырғанда, яғни 184.059 болды өткен жылы, 18 жылы. Салыстырғанда Италияның шегірткесі не қарсы химиялық өңдеу жұмыстары, яғни 128.2 мың гектарға, яғни 70% азайып кетіп отыр жоспар. Себебі мұның өзі, мынау жылда-жылда бізде улап отырамыз шыққан бойда. Соның нәтижесінде біз облысымызда мына Италиян шегірткесінің шығуына, улануына, уақытылы улануына байланысты ол азайып, аймақта химиялық өңдеу жұмыстарын биыл Ақтөбе құнарлылық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізген. 5 аэрозолдық генератор, 1 ультра шағын көлемді бүріккіш пайдаланылған. Республикалық бюджеттен 53 миллион теңгеге имидор, комбат, даклоприт секілді 5500 литрге жуық улы химикат бөлінген. Асел Салимова, Мирлан Аманжолов, Тәулік.